Абайтану Абайдың өмірі мен шығармашылық өнері, философиясы, қоғамдық эстетикалық көзқарастары, қазақ поэзиясындағы өлең жүйесін, ақындық тілді дамытудағы үлесі, музыкалық мұрасы жайлы сан салалы зерттеу еңбектерін қамтиды. Абайтанудың білгірі Мұхтар Әуезов атап көрсеткендей, Абай мұрасының нәрі алған рухани үш арнасы өз халқының мәдени мұрасы мен шығыс-батыс елдерінің рухани қазынасы болды. Оқи жүріп, білімін толықтыра жүріп, 40-тан асқан шағында бір жола ақындыққа берілді. Абай туған халқын сүйіп, оны қасіреттен құтқаруға, бодандыққа қарсы халқын оятып, береке бірлікке шақырды. Туған халқы да Абайын сүйіп, қатты құрметтеді. Өмірлік мағынасы зор өлеңдерін жатқа айтып, тұмардай сақтады. Шында да әр сөзі теңіздің тереңіне тартқандай, мың батпан ойдан туған, кісіге берер шабыты мен шапағаты мол, Абай әрі қазақтың бағдаршамы іспетті.